Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып білім алушылары? Математика сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы – санды көбейтіндіге көбейту және бөлу. Оқу мақсаты – санды қосындыға көбейту, санды көбейтіндіге бөлу мен көбейту ережелерін қолдану. Бүгінгі сабақта санды көбейтіндіге көбейту және бөлу ережесін қолдануды үйренесің. Ұлы Жібек жолы әлемдік мәдени мұраның бір бөлігі. Ұлы Жібек жолы көптеген ғасырлар бойы Европа мен Азияның мәдениеті мен өркениетінің ұштасуымен қамтамасыз етті. Осы жолмен көптеген керуен жүріп өткен. Керуенге жүк көлігіне түйені пайдаланған. Түйелерді әртүрлі тәсілмен санау арқылы екі көбейткішті олардың көбейтіндісімен алмастыруға болатынын білесің. Олай болса, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Түйелерді әртүрлі тәсілмен санап көрейік. Екі қатарда, төрт бағанда, үштен түйелер берілген. Барлық түйе саны 24. Санды екі санның көбейтіндісіне көбейту үшін, алдымен оны бірінші көбейткішке көбейтіп, одан соң шыққан көбейтіндіні екінші көбейткішке көбейтуге болады. Бұл көбейтудің терімділік қасиеті деп аталады. Екі көбейткішті олардың көбейтіндісімен алмастыруға болады. Екінші тапсырмаға назар аударамыз. Екінші тапсырмадағы өрнектің мәнін тауып, оларды өсу ретімен орналастырайық. Сонда сен Ұлы Жібек жолы созылып жатқан аумақтағы үш елдің атауын білетін боласың. Ал қане, тапсырманы бірге орындайық. Ал оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, жауаптарымызды салыстырайық. Шыққан жауабымызды өсу ретімен орналастырайық. Көк жолақтағы өрнектің мәнін тапқан кезде қандай елдің атауы шықты? Иә, Қазақстан екен. Екінші ел – Иран. Үшінші ел – Қытай. Демек оқушылар, Ұлы Жібек жолы созылып жатқан аумақта осы үш елде орналасқан екен. Жарайсыңдар. Оқушылар, суретке назар аударайық. Суретте 18 тауешкі бейнеленген. Тауешкілер екі қатарда үш бағанға үштен бөлініп орналастырылған. Алдымен жақшалардың ішіндегі көбейтуді есептеп, содан соң санды осы көбейтіндінің мәніне бөлуге болады. Санды алдымен бірінші көбейткішке бөліп, шыққан нәтижені екінші көбейткішке бөлуге болады. Санды алдымен екінші көбейткішке бөліп, шыққан нәтижені бірінші көбейткішке бөлуге болады. Балалар, екінші және үшінші тәсілдерді бөлінгіш көбейткіштердің әрқайсына бөлінетін кезде ғана қолдануға болады. Оқулығымыздағы 9-шы беттегі 6-шы тапсырманың Б бөліміне назар аударамыз. Суретке назар аударайық. Суретте кәдесейлер берілген. Кәдесей дегеніміз естелік сыйлық. Суреттегі әрбір кәдесейден ұлттық нақыштарымызды көруге болады. Осындай кәдесейлер жасайтын фабрикада әрбір бұйымға 5 метр таспабау жұмсалады. Күніне 10 бұйымнан жұмсалады. 250 метр таспабау қанша күнге жетеді? Балалар, алдымен есептің шартын құрып алайық. Әрбір бұйымға 5 метр таспабау жұмсалатыны белгілі. Күніне 10 бұйымнан жасалатыны белгілі. Есеп бізден 250 метр таспабау қанша күнге жететінін сұрап тұр. Есептің шартын құрып алдық. Шешімін табайық.
Есепті шығарып болсаңыздар, жауабыңызды тексерейік. Жауабы 250 метр таспабау 5 күнге жетеді. Жұмсалған 5 метр таспабауды күніне жұмсалатын 10 бұйымға көбейтіп, нәтижесін 250 метр таспабауға бөлеміз. Немесе, санды алдымен бірінші көбейткішке бөліп, шыққан нәтижені екінші көбейткішке бөлуге болады. Бұл есептеулердің екінші тәсілі. Есепті орындау барысында есептің шартын құрып, шешуін таба алдыңыздар. Жарайсыңдар. Оқулықтың 10-шы бетіндегі 10-шы оқу тапсырмасын әртүрлі тәсілмен есептеп, тиімді болған тәсілдің астын сызамыз. Бүгінгі сабақта біз көбейту ережесін қолдана отырып, есептей аламын. Бөлу ережесін қолдана отырып, есептей аламын. Балалар, бүгінгі сабақтан алған білімдеріңізді жинақтап, өз білімдеріңізді бағалаңыздар. Бүгінгі сабаққа бәріңізде жақсы қатыстыңыздар. Сондықтан, бағдаршам әдісін пайдаланып, өз білім деңгейлеріңізді бағалаңыздар. Бүгінгі сабағымыз бәріңізге ұнады деп ойлаймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.